Американдық конгресстің төменгі палатасында демократтардың қарасы қалың еді. Олар шатдаун атты заң жобасын жартылай бекітті. Алайда аталмыш құжатқа президент вето қояды ма деген үрей басым. Бұл құжатта ақш пен Мексиканың арасындағы қабырғаның құрылысы есептелмеген. Дональд Трамп болса құрылыс жұмыстары үшін 5,16 миллиард доллардай қаражатты бюджетке бекіту керек дегеннен танбай отыр. Демократтардың сөзінше ең басты үкіметтің жұмысын қайтан қалпына келтіру керек екен. Ал қабырғаның құрылысы өзге заң жобасының аясында да талқылауға болады. Олар жалпы бұл құрылысқа қарсы. Әскер үшін арнайы технология бар. Егер олар әскер жұмыс жасай алса, шекара шебінде де қызмет жасай алады. Жауынгерлермен технология қажет. Біздер тек шекараны қайткенде қауіпсіз қала аламыз. Соны ойлау керек. Біздер келісімге мүдделіміз. Алайда аталмыш қабырға 14-ші ғасырдың шешімі. Ал президент пен республикалық партияның өкілдері қабырға заңсыз шекараны асып келген босқындарға тосқауыл болып, қылмыстық топ пен есірткі тасымалдау үстіне тойтарыс беретін деген айтады. Спикер ханым, бүгін демократтар қараған заң жобасы төменгі палата мен Ақ үйдің арасындағы келісімге келмейді. Дональд Трамп өзінің твиттердегі парақшасында қабырғаның құрылысын салуға үндеді. Президент болса, қабырғаның ұзындығы 3000 шақырымды құрайтындығын да атап өтті. Осы ретте Мексика мен ақш шекарасындағы мыңдаған босқын қалып отыр. Олар күн сайын шекараны кесіп өтіп қарсы бетке шығуға ниеттенеді. Қабырғаның құрылысы азаматтардың басым көпшілігін алаңдатпайтын көрінеді. Олар ақштың аумағына ештеңеге қарамастан баратындықтарын алға тартады. Үндістанның астанасында вентилятордың бөлшектерін шығаратын зауытта жарылыс орын алды. Аталмыш кәсіпорын Нью-Делидің Сударшан саябағының ауданында орналасқан. Ғимарат жартылай құлап, өрт басталған. 7 адамның қаза тапқандығы туралы хабарлануда. Тағы 8 адам зардап шегіпті. Олардың жағдайы ауыр деп бағалануда. Менің туысым осы кәсіпорында жұмыс жасады. Олар балонның жарылғандығын айтады. Оқиғаның қалай болғандығын білмеймін. Жұмыстан үйге келген соң жарылыстың орын алғандығын, өрттің басталғандығын да естідік. Оқиға орнында құтқарушылар жұмыс жасап жатыр. Үйіндісінде зардап шеккен азаматтар болуы мүмкін. Алдын ала болжам бойынша көгілдір отыны бар насос жарылыпты. Олар заңсыз түрде насос пен бойлармен жұмыстанған зауыт жарылған кезде іште жұмысшылар болыпты. Бұл өте ауыр сауал. Қаза тапқан жұмысшыларды аяймын. Жұмыс тергеліп жатыр. Үндістандағы ғимараттың құлауы жиі орын алып жатады. Әсіресе мұндай оқиғалар жаңбыр маусымында көбірек кездеседі. Бұған басты себеп құрылыс материалдарының сапасыздығы, қауіпсіздік стандарттарының сақталмауы мен заңсыз құрылыс. Мәселен, қыркүйек айында Нью-Дели қаласында апатты деп танылған үй құлап, 5 адам қаза тапты. Монрови электр жарығына өрмелеген техникалық мамандарды Либерияның астанасы тұрғындары жақтыртпайды. Мемлекеттік энергетикалық компанияның келтірген дерегі бойынша жыл сайын электр жарығының 60%-ға жуығы қолды болатын көрінеді. Бұл 35 миллион доллардай қаражатты құрап отыр. Енді Либериялық электр корпорациясы заңсыз абоненттерді жарықтан ажырату үшін үлкен компанияны да бастап кеткен. Олардың қатарында жекелер мен компаниялар да бар. Алайда азаматтар олардың басқа қолда келетін шарасы жоқ екендігін айтады. Менде электр жарығы жоқ, генераторларға иек артуға тура келіп отыр. Алайда барлық құрылғыны қосуға мүмкіндік жоқ. Мен Либериялық корпорация бізді құтқаруға шақырамын. Біздер үнемі олардың кеңсесіне барып келеміз. Олар бізге электр жарығын тартып берсе, азаматтар заңсыз іс-әрекетке бармайтын еді. Либериядағы электр жарығы мен қамту мәселесі әлемдегі ең төмен көрсеткіштің бірі. Ол елдегі азаматтардың 12%-ға жуығы электр жарығын заңды жолмен пайдаланып отыр. Біздер әділет министрлігімен электр жарығын жеңіл қылмыс емес, ауыр қылмыс деп мойындау турасында келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Либериядағы электрлық инфраструктурының басым көпшілігі 1989-2003 жылдар аралығында болған азаматтық соғыс жылдарынан бері істен шыққан. Ебол дертімен күресуде орын алған жағдайды қиындатып жіберіпті. Бордаланған мәселеге ақыш қол ұшын созуға ниетті екен. 2030 жылға қарай Астананың 70%-ын электр жарығымен қамту, сондай-ақ өзге аймақтардың 35%-ын жарықтандыру жоспарда бар екен.
Голландық аралдардың жағалауында 10 шақты түрлі тауар бар контейнерлер жатыр. Тауарлардың қатарында кең диагоналды теледидарлар да бар екен. Бұл жүктің басшысы 2 қаңтар күні MCS атты кеме жоғалтып алыпты. Кемедегі тауарлардың басшысы немістің Боркум аралынан алыс емес жерде дауылдың салдарынан шайып кеткен. Жалпы алғанда қайықтың ішінде 270 контейнер жоғалған. Олардың барлығы Ағыс пен Нидерландыға кетіп қалыпты. Жағалауға шыққан контейнерлердің басым көпшілігі бүлінген. Сол себепті тауарлардың баршасы жағалаудың әр жерінде жатыр. Атқарушы билік өкілдері жергілікті тұрғындарға тауарларды ашуға болмайтындығын ескертуде. Алдын ала болжам бойынша тауардың құрамында адам денсаулығына зиян келтіретін химиялық қоспа болуы мүмкін. Осы уақытта голландық бақ өкілдері биліктің ескертуін тыңдамай жатқан азаматтар бар деп ақпар таратуда. Азаматтар жағалау бойы шашылған автокөліктің бөлшектерін, шамдар мен киім-кешек ойыншықтарды жинап жатырған көрінеді. MCS атты компания әлемдегі контейнер тасымалдаумен айналысатын ірі кеме. Оны 3 жыл бұрын Оңтүстік Кореяда құрастырыпты. Кеменің жалпы ұзындығы 400 метрді алып жатыр. Оның құрамында бір уақытта 19 мың контейнер орналасатын көрінеді. Байда 2018 жылдың Globe Soccer Awards премиясы өткізілді. Үздік футболистші атағын шілде айынан бастап, итальяндық клуб Ювентустың құрамына кірген португалдық Криштиану Роналду иеленді. Бұл жыл оңай болған жоқ, көптеген жеңіске қол жеткіздім. Соның ішінде Чемпиондар Лигасының марапаты да бар. Бұл ерекше сезім. Сондықтан тағы бір мәртебеге ие болғаным үшін қуаныштымын. 2019 жылдың басында айтқанымда Ювентус үшін марапаттарды иеленгім келеді. Роналду Globe Soccer Awards премиясын үздік футболшы ретінде 5-ші мәрте иеленіп отыр. Бұл рекорд. Бұдан өзге португалдықтың Чемпиондар Лигасының ширек финалында соққан голы жылдың үздік голы атағына лайықты деп танылды. Жылдың үздік жаттықтырушысы Дидье Дешам атанды. Ол Франция құрамасын Ресейде өткен әлем чемпионатында жеңіске жетелеген еді. Мен бұл марапатты мақтан тұтамын және ойыншыларыма алғыс білдіргім келеді, себебі ойыншылары жоқ жаттықтырушы ешкім емес. Жарыс барысында күн сайын маған көмектескен әріптестеріме рахмет айтам. Тағы да қосарым, менің жұбайым мен ұлым да осында. Мен сіздерді сүйемін. 2018 жылдың үздік клубы атағына испандық Атлетико Мадрид лайық деп танылды. Марапат клуб иесіне табысталды. Бүгінде Еуропада жарысқа түсу қиын, табандылық, бірлік және ерен еңбек керек. Міне, осылар ғана жетістікке жеткізеді, сондықтан Атлетико жанұясының атынан алғыс білдіремін. Үздік жаттықтырушысы карьерасы номинациясының жеңімпазы ретінде итальяндық Фабио Капелло атанды. Кезінде ол Ресей құрамасын жаттықтырған болатын. Globe Soccer Awards премиясын клубтардың Еуропалық ассоциациясы мен Еуропалық футболдық агенттер ассоциациясы 2010 жылы бекіткен болатын. Жаңалыққа құмар туристер өздері үшін әлі зерттелмеген Мысырды ашуда. Оларды голландиялық Ситсе Бомсма Қызыл теңізінің құмды әрі таулар жолдарынан жүргізіп өтуде. Бұл жұмыста оған Абабде тайпасының бәдәуилері көмектесуде. Ситсе 10 жыл бойы Эльгуна курорттық қаласында өмір сүруде. Ол табиғат пен спортты сүйеді, сондықтан осындай кәсіпке бел бұрған. Мен өмірімде бұған дейін көрмеген тауларға қарадым, олар мені шақырғандай болды. Оларды зерттей келе осы жолдарға тап болдым. Бастапқыда қызық үшін, спорт пен демалыс үшін баратынмын. Кейін адамдар қосылып туристік клуб құрылды. Саяхатшылар жолдарын өздері таңдайды. Біреуге оңай жол керек болса, кейбіреулер ауыр сынақтарға дайын болып келеді. Таулар арасымен өтетін ауыр жолды мұнда Хоббиттің Мордорға апарар жолы деп атайды. Экскурсияға шетелдіктер ғана емес, мысырлықтар да келеді. Біздер Мысырды үйреншікті түрде көріп үйренген, біз биік ғимараттар мен Нил алқапта сирек боламын, алайда осының өзі біздің еліміз емес пе? Барлығы біздің осы жақтан екендігімізді біледі, алайда түпкі тамырларын ұмытады. Экскурсияға шыққанда мұқият болу керек, тастардың құлауынан, тау түлкілері мен жыландардан қауіптену керек. Десек те, бұл жолмен жасөспірімдер де өте алады. Саяхат күннің батысымен аяқталады. Одан кейін лагерь ұйымдастырылып, от жағылады. Бәдәуилермен әңгіме айтылады. Мұндай көптеген зат ашуға болады, алайда адамдар ол жерлерді көрмеді, олардың уақыты жоқ және онымен айналысқысы келмейді. Ал мен осында туылдым, менің жұмысым кәсібіме айналды.
Туристик саяхаттар Мысырда аса сұранысқа ие емес, алайда аталмыш клуб осымен 5 жыл бойы табысты жұмыстанып келеді. Экскурсиялар аптасына 3 рет ұйымдастырылып, бір топқа орташа есеппен 8 адам тіркелуде. Қардағы шаңғының жүрісі және ешқандай зиянды газдар. Лапландиядағы туристер ендігі кезекте орманға электрлі қармен жүргішіппен сүрвендейді. Аталмыш үлгіні финдық мамандар жасақтаған. Туризмде экология мәселесі маңызды, сондықтан шалғай Лапландияға тыныш жерлерге барған кезде табиғат тыныштығын бұзбай, ну орманда екендігінді сезінгін келеді. Электрлі машина жанармаймен қозғалатын қармен жүргізге қарағанда қай жай жүреді. Десекте саяхатшыларға бұл ұнайды. Осындай қармен жүргіштерде ауылдық жерлерде өткен жақсы, олар еш шу шығармайды, сондықтан бұрынғы шудың артында не болғанын сезесің. Аталмыш көлікті 8 жыл бұрын жасақтаған, қатты аязға шыдайтын аккумуляторлық батареяны құрастыру маңызды болатын. Инженерлер батареяны минус 40 градуста да жылы ұстайтын сұйықты қыздыру жүйесін жасақтаған. Енді мамандар үлкен сыйымдылықты аккумулятор жасауды мақсат тұтуда. Қазіргі басты мәселе жүрістің алшақтығы. Электрлік қармен жүргіште 40 шақырым жүріп өтуге болады. Сондықтан орманға аттан бастан бұрын маршрутты жоспарлап алған жөн. Себебі орманға дейін 40 шақырым жүріп өтуге болмайды ғой. Батарея қуаты бітіп, үйге қайта алмайсың. Электрлі қармен жүргіштер қарапайым қармен жүргіштерден 3 есе қымбат, есесінен техникалық қызмет арзанырақ. Электр қуатымен қуатталатын болған соң қаржы да үнемделеді. Жасыл қармен жүргіште 2 сағат серуендеу адам басынан 200 еуро тұрады. Жаңа көлік ғалымдардың да қызығушылықтарын арттыруда. Олар солтүстік полюстағы экспедицияға 2 қармен жүргішті жалға алуда. Зимбабведегі сирек мүйісті мысықтардан аңдуға кішкентай GPS-трекерлер көмектеседі. Оларды француздық мамандар жасақтаған. Құрылғыны жануардың мүйізіндегі тесікке орнатады. Ал трекер болса, заттар ғаламторы желісіне қосылған. Бұл өте кішкентай құрылғылар, олар ұзақ жұмыс істейді, аз қуат алады және бағасы да қымбат емес. Олардың ойлап табылуы түрлерді қорғау мәселесіне назар аударуға септігін тигізбек, және мүмкін олардың жойылуын тежеп, тіпті тоқтатуымыз мүмкін. Жабайы аңдарды бақылау мақсатында көптеген жылдар бойы түрлі технологиялар қолданылды. Видео және фотокамералар, қозғалыс құрылғысы, инфрақызыл құрылғысы, GPS-трекерлары бар қарғылар мен дрондар. Алайда бұл құрылғылар қымбат. Батареялар ұзаққа шыдамайды, ал кейбір қарғылардың салмағы 15 келіге дейін тартады. Жаңа кішкентай трекерлердің біреуінің бағасы 30 доллар. Батареялары 3 жылға дейін қызмет етеді. Аталмыш құрылғыларды ауданы 5000 шаршы метрді құрайтын қорықта мекендейтін 30 мүйіз тұмсықтың мүйіздеріне орнатады. Енді біздер рейнджерлер мен табиғатты қорғаушы мамандарға бұл жануарларды қашықтықтан бақылауға көмектесеміз. Бұл арқылы қауіпсіздікті азайтып, алда төнген қауіпті анықтауға мүмкіндік береді. Трекерлер күніне 3 рет арнайы төмен жиілікті радио дабыл жібереді. Бұдан өзге қорықта жануарлардың қозғалысын бақылайтын өзге де құрылғы бар. Ал трекерлерді жасақтаушылар Танзаниядағы ұлттық паркпен ынтымақтастық құруда. Ол жақта құрылғылар шимпанзе өмірін бақылауға мүмкіндік береді.